алейкум, экран алдыдыке кадерли көрүнмөлөр. Мен азыр көрүп турганыңыздай, Истанбулдун Зайтумурунда жайлашкан Уйгурзада докторханасында. Бүгүн бу жерде Уйгур тибабытында калбилик натыйжалага эришкен докторубуз Шамшнур ханымды зиярат кылабыз. Аңалбал Шамшнур ханым, өзүнү бир тоонуштуруп берген болсо. Ассаламу алейкум, Истиклал ТВ көрүнмөлөрү. Менин исмим Шамшнур Гапур. Мен 1987 жылы Тунчукара Уйгур тибабет али техникумунун Тунчукара окуучусу болуп кабыл кылындым. Яна 91 жылы окуш бүтөгөн болдук, яна 4 жылдык сыныпта окудум. Ондон кийин 1999 жылы мыш аталмыш Шинжан университетинде уяда толук курс окуган болдум. Ондон кийин яна давамдык кызмат кылдык, яна давамдык өзүбүздү жетиштирүүчү жарыянда, яна 2006 жылы Yani Uyghur tibabeti toluk kurs içilgan boldu. Onun da yani Tunçukara Uyghur tibabet kursu da toluk kursda yani 2 yıl kayta okugan boldum. Şunda kalıp 2 toluk kurs bitirdim. Hazır kadar mine Türkiye'ye gelip Türkiye'ye kelgenden beri hemen bazı Türklerin doktorhanasında bazı özümninki de bulup asasen özüm 2013'ten başlap bu doktorhanam ne için kıvatıma hazır hem de bizninki ezelden kıpkaya işimiz ustaz şagirdlik meselesi bulup geldi. Ustazlarımız bu şagird yetiştiriş bilen bu işine birinci kadem ders vergen de selam bir şagird yetiştirirsler. Degen bu başka bizimki bir kadem ustazımız Abunut Yusuf Damoğlu'nu bir adet almayı tutamayım ben. Ustazımızınki bu büyük töpsi sayesinde bizim bu hazır kadar ustaz şagird bulup geldik. Hem de bizden bu bunun dinkin şagirdlerini yetiştiriş maksadı da biz bu hem okutuşunu hem bu nezriye ilmini terakki kıldırış ve kogdaş özümüzdeki çeteldeki muhacirat yaşavatkan Uyghurlarının alakı bu ilimge yani Uyghur tibabet kesbige varıslı kılış bizden baş tartıp olmayan mecburiyetimiz mesuliyetimiz hep karagan boğaşka hemen bir yerde hem doktor hanımının şaraitinden paylanıp keserlerin iliş, davalaş işle bilen şu olgan bolsam yani bir tarafın şagird yetiştiriş bilen meşgul bulduk. Hazır şu yanımızda bir 15 tane okuyucumuz var. Bu okuyucumuz hazır her kays pellerde muntizim şu bizdenki vatanda okuyan Uyghur tibabet Ali Teknikumuzun dersliğini okuyordu. Müsaade körnerlik neticik erişimiz için yani bu şıkkıl nimede sahada tirişvatımız inşallah Allah nasip olsa bulamı yürüyüp çıkısı. İnşallah. Көптен көп рахмат. Ондасы Шамшнурада бізге мұшу ұйғыр тибабетіне қысқа ғана қылып бір үшенді бәген болсыңыз. Ұйғыр тибабеті мұшу ұйғырларының пайда болған татып та ғазір қадар ұйғырлар атып оғылырмыз, яны ұрғын жапалық, әмгеклі жарянда, яны тирішіш, әмгек қылыш жарянда сақлығыны сақылаш кеселікіні алдын әліш вә давалаш Шундакла яшаш hayatıда өзүнө когудаш жаяттам де нургун бир тажрибелерге ээ болгон. Бу тажрибелерди бизгече экелген бу уйгур тибабыты бир жык узук тарыхтын бири эмгекчан уйгур халкыбыздынки бизге жетип келген бир мевеси деп карайбыз. Бу хатта бизге бу муажиреттеги карандашларыбыздынки бир масулият мажбурият yüklenген бир тибабет, яны бу бизге варис лык бир масулият бизге yüklendi. Шу уйгур тибабыты биздин авлатларыбыздын келген бизге жетип келген bir göher süptede, bunu baylıkımız süptede kabul kılışımız hem onu bunun için güllep ve terakki kıldırışımız lazım deyip karayma. Ondan sonra Şemşinre'de bizge muşu doktor hanımızda bulu atkan hizmetle anadınkin okulçula hakkı da malumat beygen bulsunuz. Rahmet sizge. Aldı bilen bizle hemkarlaşıp bizge yakın yardım için kolla dayanan için Sıhlav TV'sige alaydı rahmetimizi bildirmez. Yani bizdenki bu okuyucularımız 4. kara okuyucu buldu. Sınıfımızda 15 tane okuyucumuz var. Yani bizden derslerimiz diginizde zaten biz bu bir yerdeki muhacirat gelen okuyucularımız ne? Yani bu hanımlarımız var, küçük okuyucularımız var. Çok yaşlı, çok 50 yaş etrafındaki hanımlarımız var. Bunlar hem de bazıları ailesi için bazıları bunun için ki hizmet yani okutuşları da Uyghur tibabeti bir taraftan ügengen olsa bir taraftan üzünün ki kilerçiliği için yani bir taraftan olsa milletimizden bir
мирас оған бұл ұйғыр тебабетге варысты қылдыру үшін бұлаға бұл дәрісіне беріп отырып деміз. Әнді бұлаға кәйгі вақытымызда біз ішкі қыл ноқтын көз тұтық. Бірі біздің тебабетімізді үгітіш, яны бірісі Түркияны дөвілетіміздің кем үші ұчық әйтімді еткен мұшылардың бір әмімізді баш әмімізді бір ақылама шәге тізімдетіп алланың білмей қалған дәрістерін біз мұшы дәрісханымызда дәрісін өтіп беріп беріп интамыны бір тараптың дәулетінің дипломын алса яны бір тараптың ұйғыр тибабетімізді тәң бітіріп шығыш қиялымыз бар әнді біздің кейін ұйғыр тибабеті деді ке мәдеке оқытыш ұсылымыз болса ашы бәттендегі ашы ұйғыр тибабет али техникамын өткен системісіні айнысыны мүшәді қолландық аяды бізге ғаріп тибабет өлән мыш ұйғыр тибабетіні барабар өткен дей шың азыр біздің бұл сыныпта анатомия дәрісі ұйғыр тибабет нәзірі асас дәрісі аялла кеселдегі дәрісі ұйғыр тибабет ішкі кеселдегі ұйғыр тибабет аялла кеселдегі анатомияны Затем Антомия не видела, говорит, типа, потому что я охотился так сказать, анки, бунандун башка дорогелек, мешаза кеселеги, а диген гохшас, йигер ме бирхав дарс не итас кулдук, бунанг чиде яни янласан чип давалашба, улап давалашба, ма биринчи карада баллан, бираз кул ишка тегсун, бираз өзиги морал болсун, деп балларымыз, авал янласан чип давалаш, улап давалаш, анатомия, ама шу незрия асаслери, аялла кеселеги, итте кулга бир, кошалланалык нетиж алалсун деп. Ама шы азыр екі дорынымы қалып тәжім башлады. Башқа оқытқышылды шат, Нұрмәмәт оқытқышыларымыз ба. Оламы шы нөөтеді келіп, Аллағы дәріс берді. Біздің дәрісіміз шәнбе екшәнбе, әттеген 8-ден сат 1-і кете дауым қылатыды. Біздің аялларымызды, чәтәлдік аялларыны, ашында ғайретлік, жасайретлік, бұның екен өзінің аяқ, өзі қызметін өзі қылалайдыған, жесір аяллар етіштесек, аялларымыз яқшы пәрзетләріне, бұның екен вәтініміз үшін яқшы етішкен пәрзетләріне етіштер үшін біз мұшы сәпті келедік. Оқушыларымыз бұл әйтімді пітәгенден кейін Yani öz aldığa iyiliklikli eləmdir. Bunda bir nesini oylaştık. Biz hazır okuyucularımızda 15 tane okuyucumuz var. Biz hazır Türkiye'nin kanunu boyunca bunlara kısa olmaydı. Şu an bizim Uygur tibabetimizin ki şu doğruları naiti meşhur. Uygurların ki doğrusu neymiş o Türkler naiti yaptırıp yaydı. Şu an biz bundan hazır bunun ki planımız bir doğru neyleşka 10 bin lira kitidikken. İktizatın oylaşmış sakın olmaydı. Her okuyucudan en azında bir yere 2 bin gücü pul yılsa aşpullara bir doğanı doğru namasa hemen merhaba etsek onun ruhsunu alımız. Ruhsunu alıp Muş'a sınıfının namı da bulduğu anayasını bulsa bu şu doğru. Muş'a sınıfının namı da boğan ki Muş'a sınıfının şekli bu ballatdaki keselini tutup tomuğunu tutup ya davalığı da iki şekilde emez. Hem iktisat ciheti kıyınıldı. Hem güneş ciheti kıyınıldı. Şu an aval doğru setişini. Nımkılıp bizdeki şirketlerimiz varken şuna çıraylık paketlep kıpırdı. Biz bunun izinini elip Türkiye'nin ruhsunu elip ruhsatlik doğru kılıp setiş için bu doğru Оны ішлеп чықырымыз құдайын бұрса, бұны бір үшкінде пиланда. Бұны қып оған декен, бұлағы әмісі, ашу тордың сатамды, алдығы кәйгәлігі сатамды, шақчылып сатамды, қандақ сәтіш әнемісілі, бұны ең қайт үгітіміз. Бұла шыны сетіп, үзінің тұрмышыны қамдығач, бейтәрептің оқшын давамлаштырды. Біздің мұ әм мәрвайтымызды сатқан бұлымыз, түркілін давалыған бұлымыз, мүшін жәті тәрәқи қыпбансақ, яны бұл... Анандан кейін бұл яны мұшындағы тарихи қалғаннан кейін яны ішкінші үшінші төртінші бәшінші дорыланы яны ашу пулымызды айландырып алсақ бір тараптан шіркет шеклінде маңымыз бір тараптан оқыс шеклінде маңымыз яны бір тараптан дәулетінің ки дипломыны яны бәзі фитотерапия дейміз яны басқа DSN дейткенбіз ашының оқшаш физикте дәуи дегендік яки массажда дәуи дегендік мұшының ки кенішкелерін милли еітім бақалығыны берілген нәрселер болса өз алдық іш қыла алайдыған мындай шекілде кенішкелерін иеліс үшін чоқым біз ашу ашық етімге башүріміз шу асасында якобымыз аша беріп оқиған іш болсыму біздің машу шығарған дорыларымыздың ки пулысыға мұшы бала рахат оқи алсын деп біз мұшу ішіне ойлашып ішіне қойып шығамыз. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Сіздің ки бұл ұйғыр тибабетіне, яғни тибабет ілміне үйренуіңіздегі мақсатыңыз не мо? Мұш жайында азырақ түсіндіріп берген болсаңыз. Уалейкум ассалам. Мен бұл мирасым тәрбиелеш курсының 4-ші қарарлық оқушысы. Менің ұйғыр тибабетіне үйренуіңіздегі мақсатым әждадларымыздың ұйғыр тибабетіне варислық қылыш және оны тараққи қылдыруш. Бірінші мақсатым мұхаджиреттегі ұйғыр қарындашларымыздың сақтығын сақтау жайында
yardımcı bulup bir şiir açmak için inşallah. Meninki Uyghur tibabetini ögünüştik məqsidim. Bu əcətlərimiz qalan tibabetini varıslıq qiliş, şundaqla bu Uyghur tibabetini dünyaya tunutuş. Onundan başqa müş muhacirət yaşavatqan, nurğulluğan qeyinçilikçilərişqa Uyghur anılırımız var. Kəlgüsü də müşündaq bir Uyghur tibabetini dünyaya tunutan bir məktəb içilsə, mən bu kəsibini yaxşı pişiqləb igəlisəm və şüyədə bir oqutuqçu bulub, bütün dünya xalqının sağlamlıq üçün əsli qoşuş. Köp-köp rəhmət.